Армыс ардақты ағайын, қар жауғанда атыраулықтар не себепті жарықсыз қалады? Содан жаңа тоқ өтіп, соны отключен. Әкім Шапкенов атыраудың қарына неге таңғалып жүр? Ақмолан, Астанан, оларда тек қана құрғақ қыр жауы мүмкін. Вице-премьер Көлгінов неліктен заң жобаларын оқымайды? Полностью я еще не читал. Этот законопроект еще не принят. Алтай Мырза сырғытпа жауаптармен құтылатын болған ба? Проект ЛРТ не относится к моей компетенции. Я не курирую этот вопрос. Сұрақтарыңызды уәкілетті органға беруге болады. Министр Жамаубаев қашан журналистерге жылы қабақ танытады? Ешкі, давайте не будем повторяться. Вот пресс-релиз возьмите. Все, уже это уже не кажется. Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшымды жауап алдағы 10 минутта. Ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызда сөзбе-сөз бағдарламасы. Алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Биылғы қыс атыраулықтар үшін бұрынғыдан өзгерек боп тұр. Әсіресе ақпанның ақ түтегі әбігерге салды. Жұрттың жүріп тұруы қиындады. Қар басқан көшелерді көлік тұрмақ жаяу жүруде мұңға айналды. Үйде отырғандарда тас қараңғыда қалды. Өйткені жапалақтап жауған ақ ұлпадан 33 шағын аудан бір уақытта тоқтан ажыратылған. Минусовой температура болып, ылғал болмаса қар, ол алдын күнде қар жауды бірде-бір сөніп болған жоқ. Кеше именно ана дыңқыл қар. Сол жаңағы изолятор дейміз, оқшаулыса, солардың үстіне жапсып, налипание дейді. Содан жаңағы тоқ өтіп, соны отключен. Мен кешіресіз, мысалға, білмеймін, қарды қаншалықты көрмедіміз, көріп жүрген кісіміз ғой. Енді қалай ол, дымқыл қар, қар болғандан кейін дымқыл болмай ма? Жұрттың неліктен майшамға қарап қалуының себебін сұраған әкімнің өзі бұл сауалды не үшін қойдым екен деп өкініп қалған сияқты. Атырау жарық мекемесінің президенті Серік Шапкеновтың басын одан сайын қатырып жіберді. Алдыңғы қарда су болған жоқ, кешегісі бөлек деп ақталды. Осы ойын соңына дейін тықпалаған ол әкімді соған сендіргісі келді. Алдыңғы болған қарда ондай кешегіде су жаңбыр аралас болған жоқ. Ол кезде отключен болған жоқ қала бойынша. Кешегі бөлек. Енді мына кеше райондардан бізде температура сұрап отыр ғой. Мына енді ол жақта да біздікінде дыңқыл болған жоқ қарлар. Мына су қар солына қосалқы станцияларын тазартпайтын кесірінен. Сау адамның өзін жындығыла жаздайтын мына әңгіме Атырау облысы басшысының ашуына тиді. Сөйтіп Құбашев Мырзаның үйтіп-бүйтіп құтылып кетем деген ойы іске аспады. Дымқыл қар хикаясы діңкесін құртып жүрді-ау дейм. Әкім бұдан әрі шыдамады, ақыры айтып-айтып тастады. Жауапқа қанағаттанбаған ол шенділерді шетінен қамшылап алды. Ақмолан, Астанан, оларда тек қана құрғақ қыр жауы мүмкін. Олар неге тазартып үлгереді, например, біз неге тазартып үлгереді? Әрине, жаман үйреніп қалдық, бізге вообще қар жауған жоқ. Сондықтан жаңа техникаларында барлығында дайын емес. Әнжігім жүйе қойдыңдар. Кеше осы сол өздерінің бар техникімен шығамын деп есептедіңдер, шыға алмадыңдар. Болды, мен солай есептеймін. Осылайша табиғаттың тосын мінезіне дайын болмай шыққан атыраулық шенеуніктер әкімнен сөз естіді. Бұл ретте құрғақ па әлде дымқыл қарма қайсысы әсер еткені белгісіз. Әйтеуір Астанада Көлгінов айтпақшы құрылысы қарқынды басталған ЛРТ тағы тоқтап қалды. Нужно понимать, что зимой темпы снижаются, поэтому здесь самое главное выделены средства не на контроле. Еще там по ЛРТ были долги перед китайским консорциумом. Часть их закрыта. Еще предоплата прошла за подвижной состав. Поэтому работа идет. То есть мы сдвинулись с мертвой точки зрения. Вообще этот проект нужно закончить. Атышулы мегажобаның сол күйі аяқталмағанына ұялама десек, Алтай Сидорұлы керсінше мақтанып жүр. Бастысы сен қозғалды дейді экс-әкім, қазіргі вице-премьер. Мызғымай тұрған жобаға жан бітірдім, тұралаған құрылысты әйтеуір жандандырдың деп мәз. Проект ЛРТ не относится к моей компетенции, это я не курирую, поэтому это вопрос акимата. Когда занимался непосредственно этой работой, я много раз говорил, информировал,
по итогам 2022 года можно сказать, что мы сдвинулись с мертвой точки этот проект. Выделено порядка 50 миллиардов тенге. Эти работы уже продолжаются. Ну, акимат города продолжает эту работу. Астананы 2,5 жылдай басқарған Көлгінов мырза, қазір бұған менің қатысым жоқ деп ат тонын ала қашты. Қит етсе, осы сөзін қыстыра беретінді шығарыпты. Мен бұған жауап бермеймін, бұл сұрақпен айналыспаймын деп құтылатын болған. Мысалы, Оралдағы халықаралық әуежайдың 49% акциясының ресейлік компанияға сатылуына қатысты сұраққа премьер-министрдің орынбасары ретінде берген жауабы мынадай. В свое время взлетно-посадочную полосу ремонтировали. Это министерство, акимат. Этим вопросом мы занимались в свое время. Затем занялись вопросом капитального ремонта, даже нового строительства терминала аэропорта. То есть все это при поддержке государства было сделано. А то, что вы сейчас задаете, это для меня вопрос новый. Я тоже узнал вот недавно больше, потому что я не курирую этот вопрос. Поэтому этот вопрос нужно с акиматом обсуждать. Әйтеуір Алтай Көлгіновтың сырғытпа жауаптары дайын, қызу талқыланып, дауға ұшыраған масс-медиа заңына қатысты сауалға да ақпарат министрлігі жауап береді деген сыңайда пікір білдірді. Бұған дейін аталған ведомство ұсынған құжатқа журналистер мен құқық қорғаушылар қарсы шыққан. Олар оны цензураға балады. Алайда Алтай мырза олай ойламайды. Ешқандай шектеу деп ойламаймын, себебі қазір ол заң қабылданған жоқ. Енді әлі талқылау жүреді. Бүкіл сұрақтарыңызды уәкілетті органға беруге болады. Сіздің айтқан сұрағыңыз мен жеткіземін. Уәкілетті орган бар, эксперттер бар, сіздермен әлі талқылау жүреді. Әлі ол парламентке шығады. Сондықтан ол заң қабылданған жоқ әлі. Сондықтан мен тағы да айтамын, уәкілетті орган бар, ақпарат министрлігі сіздермен әлі талқылайды. Сіздің сұрағыңызды мен жеткіземін. Мамандармен, эксперттермен. Бүкіл журналистермен тыңдаңыздар, соны талқылаңыздар. Одан кейін парламентке шығады. Оның ережесі бар ғой. Дау болған масс-медиа туралы заңды вице-премьердің өзі әлі оқымаған болып шықты. Оның бұл жауабы журналистердің ызасын келтірді. Тілшілер саясаткердің өзі оқымаған заң жобасына қалай пікір білдіріп жатқанына таңданыстарын жасырмады. Полностью я еще не читал. Этот законопроект еще не принят. Он еще на стадии обсуждения. Мы тоже на стадии ознакомления. Сейчас я в целом ознакомлен, но детали, которые вы сейчас задаете, мы с министерством еще раз обсудим. А вы знаете, что этот законопроект противоречит Конституции? Ну, мы не можем сейчас утверждать. Этот законопроект еще не принят. Он еще проект. Поэтому нужно еще много раз обсуждать. С учетом предложений, которые вы сейчас задаете, с учетом тех вопросов, которые... На то есть законопроект, чтобы он обсуждался на разных уровнях. Әйтеуір сұрақтан сытылып шығатын үкімет басшысы орынбасарының кейде репортерлардан қашатын әдеті бар. Жауап бергісі келмесе, немесе көңіл қошы болмай тұрса, бұрлатта кете береді. Алтай Сидирович, вчера распространялась информация о том, что... Прокомментируйте, пожалуйста. Алтай Сидирович, почему вы не хотите ответить на этот вопрос? Алтай Мырза. Алтай Сидирович. Ну, за вами сгоняюсь. Что вы хотите? Десек те үстіп жүріп, Алтай Сидырұлы көтеріліп кетті. Астана әкімі боп жүрді, вице-премьер қызметінен бірақ шықты. Негізі сұраққа жауап бермей тайып тұратын шенділердің жолы болғыш па дейм. Өйткені Қызылорда облысы әкімінің де қашып қатырғаны бар. Сөйте тұра жылы кресосында әлі отыр. Скажите, пожалуйста, мне короткий вопрос, буквально 2 секунды, пожалуйста. Журналистерді жақтырмайтынын ашық білдіретін шенеуніктер де бар бізде. Болданып, қолын бір сілтеп кетіп қалады. Сондай бір қылық шығарып алған министр Жамаубаевты мысалға келтірсек болады. Соған қарағанда атқа мінерлерге ештеңе айтуға болмайды. Ерлан Кенжбекович, 1,8 триллионов тенге пойдут на реализацию поручения президента. Из них только 110 миллиардов идет на индексацию социальных выплат. Куда пойдут остальные деньги? Ну, я уже в своем докладе сказал, девушки, давайте не будем повторяться, вот пресс-релиз здесь, возьмите. Все, уже это уже не кажется. Шенеуніктердің мұндай қылық танытуы дұрыс па? Әлде біз, журналистер, оларға үндемеуіміз керек пе? Не дейсіздер? Пікірлеріңізді жаза отырыңыздар, бірге талқылаймыз. Ол үшін Атамекен бизнестің YouTube-тағы ресми парақшасына кіріп, осы видеоның астына комментарий қалдырыңыздар. Хабарымыздың кезекті санынаса, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, мен өздеріңізбен қоштасамын. Жақсылықта жолығайық.